Сәлем достар, бүгін сіздерге салмасы ерекше пирог рецептін ұсынамын. Керекті ингредиенттерді видеода және төменде жазып өтемін. Алдымен ыдысымызға қант, сары май, жұмыртқа салып жақсылап араластырып аламыз. Енді үстінен ұн және ұн қопсытқыш салып араластырып аламыз. Алынған қамырды жарты сағатқа тоңазытқышқа салып қоямыз. Апельсин ащы болмауы үшін ыдысқа салып қайнаған су құямыз. 3 минутқа қалдырып суын төгіп тастаймыз. Осы процесті 3 рет қайталаймыз. Апельсинді турап сұратып аламыз. Сақталған массаға қант қосып 20 минут қоюланғанша пісіріп аламыз. Салмасы үшін ірімшікке қант және ванилин салып, блендер көмегімен біркелкі масса жасаймыз. Қамырды формаға жайғастырамыз. Екінші салмасы үшін қаймаққа жұмыртқа және қант салып, біркелкі масса болғанша араластырып аламыз. Енді қамырдың үстіне апельсин салмасын саламыз. Енді үстінен ірімшік және қаймақ салмасын салып, 180 градус қызып тұрған духовкада 40-45 минут пісіріп аламыз. Алдымен бөлме, кейін тоңазытқышта салқындатып, жеуге ұсынамыз. Сіздерге ас болсын. Видеоны аса лайк басып, каналыма тіркеліп қойыңыз.